Мен Кентузи. Және Радуга. Сіздермен, короче, Мен айтайын неге, мен, короче, кімге іш пысып және де Кемтүстіктің өзінің сұрағаны бойынша мен оған испытание жасап бердім. Мен сұрадым ба, не? Есімде жоқ. Алдында сұрадың ғой. Мгм. А потом, короче, осылай жасап бердім. Мен сразу айтып қойғанмын, жесткий болады. Тағы да мен қазір көрсетіп жіберейін. Қазір менің шарттарым. Менің айтуым бойынша түк істемейсің. Мен айтпас, мен айтқанда ғана. Және де если сен маған бүйтіп, сен істегенде маған ұнамаса, менде исправительный заттар бар. И, короче, все. М? Бастай берсем болады. Қазір, тоқта. Иә. Тезірек көріп алыңдар. Е, болмайды. Берге. Иә, иә, иә. Мир такой гигантский. Сен не істегенсің? Димана, стул маған жақпайтын болады. Ну, достар, бұл это жестко. Мен даже ондай столб не үшін керек екенін ұғып тұрған жоқпын. Мен просто баловаться етіп жүргенмін ойнап. Давай. Шалкер. О, шалкер. Не, не тот. А, сен осында күліп болады деп ойладың ба? Жоқ, мен вообще не болатынын ойламадым. А, дегенмен... О, это спойлер. Короче, на. Стоп, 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 стоп. Е, болмайды, болмайды. Қазір Жарайды, жарайды. исправительный палкамен қолданамыз. Жарайды. Не продумано. Мен негізі тұрған, негізі шын айтамын. Прикол. В смысле? Ты оказался умнее, чем я думал. Эй, блин. Ішінде тұр ма, көрейінші. Тұр, тұр, алған жоқпын. Все, все, жарайды, саған сендім. Так. Я мастер паркура. Так. О, қара, сен күтіп отыр, сен лучший другың. Сен подписчигің күтіп отыр, қара. Е, ол сенің подписчигің. Менің подписчиктерім бүкіл ақылды. Зато менің подписчик, ну, мен сенің подписчигің қарасайшы, сен күтіп отыр. А, деп ренжіп жатыр сен өліп қалғанда. Ей, неге істеп салсың? Так. Мен түрімді қарашы. Иә. Привет. Привет. Мә, менің скинім күшті, маған өзіме ұнайды. Маған да өз скинің ұнайды. Сен какой-то неме сияқтысың, сумасшедший сияқтысың. Жоқ, мен ойымша, ол веселый деп ойлаймын. Маған сумасшедший сияқты. Маған просто адамның түрі. Әрең өлдің ғой, ё-моё. Спаун қыз жазып қойыппын ғой, қызық. Звук шығарып қояйық, достар. Блин, достар, біраз қатып жатыр. Көріп тұрғаныңыздай, кешіріңіздер, если что, қатып жатса. Қатып жатқанына. Достар, менің каналыма тіркеліп, актив көрсетсеңіздер. Мен енді ашылып жатқан, қалай, игровой блогермін. Блогер дегенде Достар, игроман, ну, короче, ойындар түсіремін. О, подписчикім. Испытание екен ғой аты. Эй, А, сен өттің ба? ты чё, аш есікті? Дану, сен алдың ба, не? Иә. Қазір, тұра тұр. Кешір, кешір. Мен ойлағанмын, сен, типа, не істеп алдың деп. Сосын мен, қалай, исправительный палканы алып шығайын дегенмін. Достар, естеріңізде, біз мен уже ананы бір рет ашып, сосын кетіп қалғанмын. А, шын ба? Қазір, тұра тұр. Саған мен, короче, осы немеде ғой, саған осы немелер керек болады. Не? Қазір көрсетемін. По идее, достар, мен мына не күтіп тұратынын, мен не Сен болатынын очевидно жазылып тұр ма? Жоқ. Ә, жоқ, жазсам, қазір ана эффект дұрыс жазылмай қалады. Сен уже біліп қалған шығарсың. Әлі білген жоқсың ба? Короче, мынау. Замедлительность. А, жоқ, слепота. Замедлительность деп ойлағанмын. Ладно, кет. Кәме, тоқта, осы жерге саған спаун жазып берейін, тоқта. Жазып кет. Ей, сенікі жазылмайды. Ол адам өзі жазу керек. Давай мен жазамын. Давай, сен өзің жаза берейінші. Онда мен оператор ғой. Мен сосын қылап қайта немесе саласың. Тоқта, басқа нәрсе түк істеп жүрме. Мен қылдым ба? Давай, давай, қылдырым. Ей, мен оператор емеспін деп жатыр. Мен операторсың, операторсың, шын айтамын. Сен оператор қылатын жерден шығып кету керексің. Білемін, білемін, шығып кеттім. Сол кезде бірақ болады. Вот. Спаун point. Все, енді алып таста. Так. Мен сразу былай, былай. Все. Земля. А, мында уже жоқ. Окей, понятно. Тоқта, тоқта, тоқта. А, сен тура кеттің ба? Так, мына жақта жүру керек. О, курица, қалайсың? Так. Мында барып көрейік. Мында жабық. О, мында. Блин, мы же мында деп. Стоп, мында не? Аңғара, достар. Стоп, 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 мен, я тут что-то не продумал. Тоса тұршы. Не болды? А, а, лава, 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 көрмей қалдым. Көрмей қалдым, көрмей қалдым. Көрмей қалдым. А, достар, не? А, все. Не? Ой, ой, а, а. Блин! Не мынау? Не мынау? Сен, короче, немен слабый екен. Ой, то есть мықты. Может, передумаешь, а? Жоқ, жоқ. Жарайды, өзің біл, өзің біл, өзің біл. А, блин, жүре алмай тұр. А, секіру керек. Иә, иә, иә. Сен просто так неме істеуі мүмкінсің. Бәрі маған. Жарайды. Кетіп қаламын. Блин, сата берді. Ладно. Давай, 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 мен сені көріп тұрмын. Да ё-моё! Может, передумаешь? Давай, если осы не паутинадан өтіп нормально болса, я нормально болмаса, то есть я передумаю. Ей, О. болмайды олай. Достар, қараңыздар. Жарайды, жарайды, тоқташы. Саған ол былай неме істеу үшін ғой. Мен өтеймін. Өте бер, өте бер. Жарайды. Впереди тебя ждет долгая. Долгая. Енді сенің кесірінен ол долгий болады. Ау. Так. Өт, өт, өт. Эффект уже бітіп қалған ба? Жоқ, біткен жоқ. Жарайды, на всякий случай. Достар, не біткен жоқ, айтып тұрмын. Жарайды, жарайды, болды. Болды, лақтырмаймын, лақтырмаймын. Жарайды, лақтырмаймын. Жарайды, лақтырмаймын. Аха, еще потом былайдың аласың ғой. Потом. Потом. Біткен соң. Де. Ну, давай. Бесконечно ғой. Мен А. лақтырып жатқан жоқпын. Білем, көріп тұрмын өзің ловушкаңды. А, давай, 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 давай. Сен былай зря қоймайсың, мен білемін ғой сені. Мен ойлаймын, уже мына жақта уже путь бар деп. Сен уже білдіртіп қойдың бұны. Достар, кім уже біліп Жарайды, қойды? өт, өтші, болды, тез өтші. Е, паутина сындыруға болмайды. Сындырып жатқан жоқпын. Не істеп жатрсың еще? Мен босқа. А, давай, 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 чуть-чуть. Мына ловушканы кетсем болды өзі маған. Сен маған айтқан жоқсың ғой, өзің бірдеңке істеймін деп, мысалы. Ей! Лақтырма! Я сам заразился. Саған лақтыруға болмайды. Бұл. Сен шаласың ғой біріншіден. Тез, тез өтші, давай. Жарайды, тырысамын. Блин, долгийсің слишком. Енді замедление тұрса істеймін, блин. Ё-моё, замедление... Ну, ого. А, замедлением вообще тупойский. Давай, тез, тез өт. Мына замедление ғой ол сенің. Ай, асықпайсың ғой. Замедление. Блин, еще тағы да ма сізде? Ладно, кеттік. Давай, давай, давай. Мен сені күтіп тұрмын финишта. Молодец, жол таптың дұрыс. Уф, Е, а чё? Е, неге істемей тұр? Мен қайдан білемін? Енді тоса тұр. Жарайды. Молодец. Е, может, байдың аласың шынымен? Иә, қазір тоқтама. Әке, молоко, молоко. На. О, рахат-ай. Тоқта. Е, алынсай. Е, болды. Все. Теперь мында, короче, землекоп деген. Ой, айттың айта аламын ба? Білемін мен айттығы. Так, не жинау керек? Жарайды, осы испытание өтпей қояйық, басқасын сразу кетіп қалайық. Жоқ, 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 өтейік, өтейік. Жоқ, жарайды, болды, жарайды. Өтейік, өтейік, өтейік. Еще өт болды тез. Бер енді лопата. Испытание очень простое. Короче, мына жерден қазасың. Лопата бермейсің ба не? А? Лопата бермейсің ба не? Ана ішінен табылады өзі. А, ладно, кеттік. Болса лопата бересің деп. Онда айтқа ұқсамайды екен. Айт та лопата берді ғой. Давай, давай. Немене, мына блок неге сынбайды? Қай блок? А, все, сынды. Бәсе. Жоқ, сынбай қойды ғой. Төрт бес рет сындырдым, сынбады. Хпсы бар екен. О, бірінші ящигім. Не бар екен ішінде? Так. Қатып тұр. Лопата! О, сразу. Мына не кездеседі, айтшы? Айта алмаймын. Жоқ, броня кездесе ма? Айта алмаймын деймін. О, Қызықсың. Суть білмесек не болады? Ну, так интересней. Вот, ей, ұрма. Ну, блин, каменный лопата мен сынып қалады. А мен ештеңе таппадым. Спасибо, спасибо, что мен саған ограничение времени берген жоқпын. Берейін Не, дегем. жо, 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 рахмет, рахмет, рахмет. Ну, так что давай. Мында броня сияқты бірдеңе кездесу керек, әйтпесе зря жасалмайды ғой. Если что, потом не істеңдер. Емес деп ойлаймын. О! Золотое яблоко! Красавчик. Респект. Рахмет, рахмет. Давай, қазыла бер. Я мощный землекоп, а так. Ана бар ғой. Міне, достар, если что, сендер Кеңсүктің ютубынан көріп тұрсаңдар, ютуб каналынан көріп отырсыңдар, менен тоже, мен ас, сен о, Кеңсүктің астында неме жатады, тұрады, менің ютуб аккаунт, описание ютуб аккаунттың немесі тұрады. Сонда Тіркеліңіздер. Тіркеліңіздер, и анда осы видео шығады сразу. Сосын көресіздер, типа, мында не болғанын, алдыда не бар, алдыда. Иә, қалай жасағанын бүкілін көре аласыздар. А, жерде бедро болып келіп. Мынау үлкен ба, не соншама? Ну, Блин, мен скоро лопата сынады, давайте тағы. Кішкентай ғана, кішкентай ғана. А мына тағы бір лап не бар ма, лопаталар? Әлде- Бар, бар. Ага, болды. Мықтырақ, иә? Алмазный бар. Вау. Ол ұзақ сынады ғой еще. А, мында не болады анда, если что, айтып қояйын. Типа, если саған қиын болып бара жатса, мен саған қалай еді, эффективность 5-ке лопата бере аламын. Пойди ма, берші, мен уже лопата сынайын сынайын Сынсын, сынсын бірінші. Так. Сынған соң ғана. Бірақ ол тез сынады тоже. Өте тез сынады, өте, өте. Ой, сынып қалды. Сынып қалды ма уже? Иә. Мынау, короче, осыған рахмет те. Иә. Қандай Ма? лопата? Деревянный? Еще эффективность 5? Иә. Еще ну біраз сынған. Ну, осыған рахмет те. Ну ладно. Көрдің ба, Рахмет. қалай тез сындырып жатыр? Иә. О! Рахмет, деревянный лопата. Бір сынып қалып. Көрдің ба, сен тауып береді бүкіл нәрсеге. Золотой шлем. Блин, мен уже қарным аш- Может, тамақ бересің? Оның ішінде өзі бар. О, Көрейікші. о, тағы бір ящик. Е, ашылсай. Көрсет. О, каменный меч! Ура. Каменный меч Молодец, ең мықтысы молодец. ма? Ең мықтысы ма каменный меч? Не знаю, не знаю. Блин, жа сен Не маған- знаю. Так, мында бірдеңе бар ма? Мында дым жоқ. Так. Мында зомбиларды естіп тұрмын. О, Жоқ, сен- жоқ, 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 жоқ. Жоқ, жоқ. Сен следующий испытанияға жетіп бара жатсың ғой деймін, қара. Юма! Онда, онда, о, о, мен ар жаққа бармаймын, білші. Маған біраз киім табу керек, менде золотой шлем ғана бар. Жарайды, жарайды, мен жаба тұрайын сен үшін. О, рахмет. Ей, мен өзім жаба саламын, мен Жапсаң, жапсаң. земля бар. Так, ё-моё. Мен дайын болған жоқпын, дайын болған. Лопата сынып қалды ма уже? Иә. А, Қолмен қазуға тура келеді, алмазный лопата. О, тағы біреу. Кожаные штаны. Ол следующий, осы қазір төбелескенге керек болады. Жарайды ма, я тебя Е. сейчас пожалею. На, на, лопата. Какой? Какой? Хотя бы. Деревянный. Ну ладно, осыған рахмет. Ну, вот, көрдің ба? Достар, Кеңсү сияқты болыңыздар. Типа, ештеңкеге жаловаться етпейді, не бергенге соған рахмет айтады. Сондай, по идее, сондай болу керек. Ойбай, неге жарық болып кетті? Мен не істедім? Күнді ауыстырдым. А, Кеңсү осы жерде. так, так, так. Щас. Достар, мен табайын да іздейін. Мен невидимость ішіп алайын, достар. Міне, Себебі менің атымды көріп, сол жерге, мен қай жерде отырмын, сол жерге келмеу үшін. Менің ойымша, бұл Білмеймін. дұрыс. Иә, дұрыс шығар. О! А, жаңа. Иә, мынау пустой. Мен ойлап, а, мен Мен атымды көріпсің ба? Үстіге шыға алмайды, үстіге шыға алмайды, Ой, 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 үстіге ой. шыға алмайды, үстіге шығуға болмайды. Жарайды, жаба саламын, жаба саламын. Өзім жаба саламын. Жарайды. Үстіге шыға алмайды, сол шарт. Жо- жоқ, Себебі мен үстін жапқан жоқпын, себебі подписчиктерге көрініп тұру үшін. Өзің түсінген шығарсың. Иә, иә, иә. Видео контент жасау үшін. Егемен подписчиктер примерно Мына жерде бүйтіп жүре берсем. Жоқ, Мына таптым ба? артқа жүрші, артқа. Артқа? Тоқта. Иә, жүрші енді. А, жерде бар ғой, айтпақшы. Иә, Блин. сен түзуге жатсың, сол жермен, сол арқылы келе берші. А, бедрок уже. Давай. Может, мына жерде. Может, бір сындырсам? А, жоқ, уже бедрок. Келе бер, келе бер. Саған подсказка. Осы жақ, осы аймақта бар. Та сен мені қай жердесің? Сен айтып жатрсың, осы аймақта бар деп. Сен мен қай жерімде? Ну, мен сені никпен көріп тұрмын, просто именно қай жерде екенін білмеймін ғой мен. Маған Night Vision жаза аласың ба, пожалуйста? Неге? Дым көрініп тұрған жоқпын да. Сен Night Vision жазған жоқпын ба, не? Подписчиктерге неудобно деп Қазір отырмын. Night Vision жазып беремін. Жазған шығарсың, мен онымен мың рет өлдім ғой. Қазір. Хотя бір золотой яблоко бар менде. Или хп процент. О, рахмет. Все. Вот енді нормально Сол болып кетті. направлениеда, сол жақта бар. Саған подсказка. Е, анау дәу екен ғой мен ойлағаннан да. Жоқ, кіп кішкентай ғана. Жоқ, мен ойлағаннан дәу екен. Мен видеоны көрдім, ұмытпа. Кішкентай ғана. Вообще кішкентай. Е, сен видеоны точно көру керек. Малюсенький. Достар, кішкентай А, деп жатыр, но Саған просто былай қызықтырақ болу үшін, ну, саған оңайырақ болу үшін, ну, типа, саған подсказка, короче, бір сөзбен айтқанда. Жоқ Сен қой. аны бүкіл раскопать етуің керексің. Ұғып тұрмын оны. Потому что мына жерде каждый шетінде, каждый жерінде Болуы мүмкін. Иә. Мен шетте. Может, тағы бір деревянный лопата берсін, біреу емес, екеу. А, қайдасың? Сен сол жақтан бұрылып кеттің, жаман кет, сол жаққа жаман кетіп қалдың. Стоп, сосын? Мен аны Сен аштым ана ба? жерде Достар, мен аны ашып па едім? Аштың ғой деймін. Ашпын, Сен блин. және сол жерден жүре берсін, сол жерде. Міне, лопата бере аласың ба оған? Сердце керек, лопата жүрек. Никак. Жарайды. Сол жерде тұра берші, және тесікке келші. Мә, Так, оны тауып алайық енді, тауып алу керек. Қазір тоқта, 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 мен бергеші кел мында. Мен сенің никіңді көріп тұрған жоқпын біріншіден. А, Лақтырдым, все, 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 все. лақтырдым. Қайда, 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 қайда? Әжем бір жерінде. А, все, мен екен ғой. Алдым. Мен екен ғой уже. Міне. Осы жақта қазір, о, жақсын, жақынсың, жақынсың. Горячо, Достар. горячо. Стоп, ол дегенмен, ол үстіде тұрса, үстіден көреді, дегенмен үстіде. Достар, все, рахмет подсказканы. Все, енді подсказка жоқ. О! О! Бинго! Не болды? Нагрудникпен сразу лопата. Иә, бинго, бинго. Этот, үстіге шыға алмайды, ұмытпа. Үстіге шықсаң, Ну, я ұқтым, сен короче. очкодан алынады. А, бұнда. Очко? Иә, очко. А, сонда очко беріле. О, кайф қой онда. А, может, очкоға потом бірдеңе ала аламын, иә? Иә, иә, иә. Естественно. О, естественно. Бірақ та задание орындалған үшін не бермейді. Задание, задание ол не істелінеді? Может, тамақ, а, тамақ. Келесі заданиядан очкоға. Сен невидимость бітіп қалды. What? Шын ба? Иә, мен сенің никіңді көрдім. Кешір. Рахмет айтқанына. Иә, мен честныймын. Честныйсың, честный, честный. Честность мен екінші Достар, атым. осы видеоны көруді ұмытпаңдар. Мен осы видеода кентүстіктің қалай не істегенін көруші едім. Лабиринт өте негізі. Лабиринт негізінде үлкен, может, қиын болды. О, бинго, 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 тағы Не біреу. таптың? О, стрела? Значит, лук бар. Да, значит, лук бар. Негізі күшті болған негізі. Не, негізі. Егер де сен Блин. не қазір Так, қазір видео лук видеоны табу. көрсең, егер де сен осы жермен өтетін болсаң, не, мына жер қызықтау еді. Ну ладно. Опа, қараңдар. Достар, блин, қызықты мен көре алмадым. Да, Ең достар, қызықтың сіздер. барлығын. Мен просто ойладым, там, короче, мен жай жүремін, там. Ну, я, сен егер де сен бұны Мен негізінде шынымды айтайын, паутинадан тағы бірдеңке болса, типа лава сияқты жаңағыдей, тағы бірдеңке болса, мен вообще өткім келмей қалған. Ана жерде. Тағы біраз ловушка жасап жүрсем, мен уже, уже, короче, айнып қалушы едім өз ойымнан. Ну, ну, ну. Мына тоже бедрок, иә? Окей. Может, мен земляға бірдеңке ала аламын ба? Ау. Земляға. О! Тағы стрела? Значит, тағы да луктар болады. Может, мықтырақ лук бар, зачарованный. А, Менде қатып жатыр біраз. Мен вообще ұғып тұрған жоқпын, қай лук қандай. Простой лук бола ма, зачарованный бола ма? Ну, мен ойлап тұрмын, зачарованный болса, кайф болушы еді. Типа, мен мықты боламын. Иә, мен уже почти ең төменгі сатыдамын. Осы видеоны көруді ұмытпаңыздар. Мен Кентүстікте өтпеген жерлерді көрсетіп жатырмын. Достар, по идее, көрдіңіздер мен. Негізі Мен өзім. О, тағы бір ящик. За алмазный поножи. Чё? Алмазный? Ты реально? А, анау және сен поножидан не шықты? Только поножи? Поножи, алмазный поножи ғой, иә? Иә. Андай поножи шыққан жоқ па? Қандай? Кожаный. Шықты. Ну, соның орнына компенсация. Вау! Блин, лопатасын қалды. Сердце крик лопата жүргісін қалды. Сенде Ладно. Немеде болды, железный да болды. Шын ба, не? Блин, менде болған жоқ, мен алған жоқпын әлі железный. Мен ойлап тұрмын. Достар, осы мен каналыма видеоны көруді ұмытпаңыздар. Бұл өте қызықты болады негізі. Сен неге уже мыңыншы рет айтып тастадың бұл сөз? Тамақ берші, мен тамақ әлі тапқан жоқпын. Тамақ бар анда. Мә, сен қызықтың көбісін өтіп алдың. Енді қызықтың осының барлығын менің каналымда көруге болады. Да мында түк жоқ. Достар, бүгіннен осы видео аяқталады уже. Неге, неге? Видео 21 минут болып А, кетті. иә. Сіздермен- Тоқта, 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 мен саған қазір келейін. Иә. Тыпыр жасай сал. Жоқ, жоқ, бүкіл картаны көрсетіп жүрмін достарымызға. А, Сен қай жердесің? Мен землекоппын. Сен көптеген жерлерді өтпепсің ғой. Иә, білем. Сіздер О! Мә, жынды ашып тапсың. Иә, еще ешқайсысы. Сен қайдасың? Тоқта, мен сенің артындамын, қазір тоқта, мен қазір. А, Өзім артында? көрсетейін. Жарай. Мен сенің пузырыңды көріп тұрған жоқпын, самое интересное. Ой, мен невидимка екенмін ғой. Иә? Көріп тұрған жоқсың ба? Мм. Алдында тұрған шығар мен. Қазір тоқта, мен молоко ішіп алайын. Мен сенің пузырыңды көріп тұрған жоқпын ғой ше. Енді көрдің ба? Жоқ. А, мен артында шығарсың. Иә, вот. Қазір тоқта, мен эффект жазып алайын. Жаңа молокодан кейін жоқ болып кетті. Достар, негізі осы видео қызықты болды деп ойлаймын сіздерге. Себебі мен осыны істеу үшін көп уақыт кетірдім. Келесі видеоларда көресіздер мен қалай, келесі видеоларда көресіздер мен қалай бұның барлығын Неше жасағанымды. серия? Видеоны. Ана, типа, видеоны. Екі серия. А, онда реально көп уақыт өтті. Сіздермен болған мен, Кентусик. Және де Радуга. Кезектесіп отырған. Достар, біздің каналымызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Жақын уақытта біздің осы видеоның екінші часті шығады. Иә, сау болыңдар. Давайте.